Қараша Шәкеш Республикасының басшысы Рашид Темірезов республикамыздың халық еліне парламентіне әр еліқ ой шақыруын етті. Қараша Шәкеш Республикасында сайлауларға әзірлену бойынша штаб түзілді. Ноғай районының Әділхал қауының мәдениет үйінде Құрман байрамға бағысланып, естелікті байрам амаламасы ұзды. Күнде яқшы болсын, бағалы телеқараушылар, эфирде Қараша Шәкеш үкімет телекомпаниясының Ноғай бөлігі. Студияда Асан Найманов, береміз соң хабарлар. Озған имада Қараша Шәкеш Республикасының басшысы Рашид Темірезов регионлық халық еліне парламентіне әр еліқ шақыруды етті. Әзірлеген құлығында озған 2023 елдің бойында бажарылған құлықлардың бас тамымлары, әмтүрлі өлшімлердегі власт органларын алдыда сақлайтан яңы есапларды, емборшыларды беркітті. Толысынша алдыда көрсетуде. Қараша Шәкеш Республикасының басшысы Рашид Темірезовтың республикалық халық еніне парламентіне ететаған әр еліқ шақыруында юртымызда болған түрленістілер, яшауға ендірілген істілер, әдемлердің яшау сапатлықларын өрлендіру бойынша юқтағы арада етлейі құлықлар ақында толысынша айтылады. Сол күн Черкес қаласының маданият үйінде законшылық әмтолдырушы власт органларының елшілері, сауытлы ведомстволардың етекшілері, ямағатшылық әрекетшілер иылған еділер. Қараша Шәкеш Республикасының басшысы Рашид Темірезовтың беркіткенінше, Россия президенті Владимир Путин көп түрлі тармақларда бірінші дәретте тұратаған бас борышларды белгілеген. Сөйлегізі мұнда регионда экономикалық емсоциалық тармақларында стратегиялық тоқтасыларды түзу ақында хабар бардырылады. За минувшие пять лет нам действительно удалось добиться ощутимых, позитивных изменений в улучшении качества жизни наших граждан. Но главное это не цифры, не масштаб преобразования, а социальное самочувствие наших граждан, которое включает в себя чувство гордости за свою страну, за свою родную республику. Бүгінлерде бас темалардың бірісі тиісті әскершілік операциясы, оның қатынасушыларына, олардың әйелдеріне әр яқлы демеу ету болады. Республикамыздың басшысы бұйын өлісті бажарылатыған істілер ақында, соның санында законшылық өлшемінде мақұл етіліп алынған амалылар ақында қабарлады. С первого дня специальной военной операции мы ведем развернутую систему социального сопровождения участников спецоперации и членов их семей, что является важнейшим направлением деятельности правительства и единого республиканского штаба. К концу 2023 года по итогам встреч с семьями военнослужащих сформированы и были приняты дополнительные меры социальной поддержки для ветеранов боевых действий, участников специальной военной операции и членов их семей. Енді Рашид Темірезов иконесті регионымыздың социал-экономикалық үйірленуіне, объектлерінің құрылысына, туристлік тармағын яңы өлшімігі шығаруға, яшаушыларды құлықпан әжетсілеуге, юртты энергомырсатыларман, газбан, суман әжетсілемеге етті. Сондай болып транспорт инфратүзілісін үйірлендірудің сорауында тергеді. Озған 2023 елда республикамыздың юртында регионлық муниципал емгерлі болған бәрісі ұзынлығы 90 километр болған 71 ел участогына 5 көпіргі ремонт етілген. Ермаға еуқ яңы автобуслар сатылып алынғанлар. Одной из мер поддержки дорожного хозяйства республики явилось использование специального казначейского кредита, который позволил досрочно приступить к ремонту автомобильных дорог Кисловодск-Карачаевск, Семен, Хия, ведущих туристско-рекреационным зонам протяженностью 26 километров. Здесь я опять, возвращаясь к стройкомплексу, хочу обратить пристальное внимание, Марат Олегович, на качество исполнения дорожных работ, строительных работ. Онан да басқа, КЧР басшысы регионда адемлердің яшау ұзақлығын өстіру, адемлерді социалық амалларман демеулеу бойынша бажарылған құлықлар ақында хабарлады. Демография проектін таралтудың қалабында ұзғарылған амаламалар ортақ өлімді кемітпеге амалды бергенлер. Әлігі заманда республикамызда льготалы яшаушылардың қабатларын демеулеудің 30-дан артық социалық демеулеу амаллары әрекетлейділер. Әйелде яңы туған балалар үшін ақша төлеулері өстірілгенлер. Самое главное, что это все нам помогло сохранить уровень рождаемости нашей республики и, самое главное, обеспечить естественный прирост населения. А сегодня в Карачаево-Черкесии естественный прирост населения.
білімлендіру, денсаулықты сақлау, спорт, культура, сол тармақлардың әрқайсысында да тоқталып, Қарашай Шәкеш Республикасының басшысы Рашид Темрезов әрбір жөнеліс бойынша бажарылған істер ақында толы беркітті. Россия президентінің еткен тапшыруы ман, юқтағы айларды Республикалық драма театрының меканының реконструкциясы да басланаяқ. 2025 жылда Черкес қаласының 200 жылдығына бағысланған байрамына рас барыпты. Көплігін құлықлар ендірілі еклер. Сөйлігі заманда Яс-Яуқада республикамыздың яшауында белсінді қатнаспаға әзірліклерін білдіреділер. Сөйтіп, Махар, Молодеж России, Регион для молодых деген ұлы проектлер икон қызықсынудықты тудырадылар, ем ашықты тудырадылар. Юқтағы арада республикамызда Яс-Яуқа парламенті де түзілейік. Адеттегі шақыруын тамамлай келіп, республикамыздың басшысы регионлық парламентіне, имправительствасына, юртымызды үрлендіру бойынша ендірілген біргелес әрекетлік өзінің бай емісілерін берген үшін икон разылығын білдірді. Асан Найманов, Артур Мықцы, Али Бастанов, Меха Каракелян. Соң хабарлар. Қарашай Шекеш Республикасында бұйылдың күзінде ұзаяқ регионлық муниципал сайлаулар бойынша ямағатшылық штаб түзілді. Онда ямағатшылық палатадың ағзалары, эксперттілер, юристтілер, медиа тармақтың құлықшылары ем республикамызда адемнің правасы бойынша ұпалнамочыны кіргенілдер. 42 айында республикамыздың яшаушылары Кычер халқының депутатларын сайлаяқлар. Сондай болып, район советлердің ем ауыл советлерінің депутатларының да іс болжалары соңына юқылайды. Ямағатшылық штабы оларды бәрісінде сайлау бойынша ямағатшылық көз салу ендірушілерін әзірлейеклер. Енді Россия президентінің сайлауларда ямағатшылық елшілердің бажарған қанығыслы әрекетін республикамыздың ямағатшылық палатасының председателі Елена Ляшова разылық қатларман белгіледі. Көп болмай дүния мұсылманлары Құрман байрамды елігіп алдылар. Сол күнгі Бағыслап, Әділқал қалының маданияты үйінде әдеттегінше Құран оқу амаламасын озғардылар. Онда кімлер қатынасқанларын, еңде игілер кімлер деп танылғанларын білу мұратпан байрамды бізде оқыладық. Тоғысынша алдыда репортажда. Ертеңгі 9 сәтін алып, Әділқал қалының маданият үйінің азбары көплеген адамдарға толған еді. Сосын маданият отанында Құран оқу ем азан шақыру бойынша қызықлы конкурслар озғарылдылар. Амаламаның құлығында Россия мұсылманларының дін управлениесінің Керу Кавказ федералық округында вәкіл елшісі, Қасиет Сауаплық фондының жетекшісі Рашид Хазрат Аказиев, Қарашай Шәкеш Республикасында Ноғай халқының қадысы, Кычер мұсылманлардың дін управлениесінің президиумының ағзасы Темірбек Әжі Байдаров, ауылдардың имамлары қатынастылар. Москвада ноғайлардан Қобан ноғайларға үлкен салам әкелдім. Бүгін біз Құран конкурсына қатысамыз. Әр ел сайын оздырылады. Мұнда сау болсын Темір Хаджи Байдаров алламады мойына алыпты өзі. Ауылдың ямаатымен бірше біргілесіп, сосы конкурсты озғарадылар. Бек мәнелі аллама, неге десе, бүгін балларға, яшкөлерге де діндің сыйын, әдетлеріміздің сыйын еске саладылар, үйретеділер. Созат үшін Алла Таала да кім дінді сыйласа, Алла Таала да со адамды сыйлар. Соға көрі бек разымыз, қатысқанымызға да сүйінеміз. Бүгін біздің үкіметіміздің патшасы, президент Путин, бізге үйретеді, әдетлеріңізді мұтпаңыз, ұяймаңыз деп, дінге мәне беріңіз деп үйретеді бізді. Діндің мәнесі, діндің сыйы елден елге артады. Соға көрі дінге бек мәне беру керек. Ертен бізге имамлар кім болаяқ? Созатқа біз мәне беріп, ясларымызды, балларымызды дінге үйретіп, дінге оқымаға ібермеге керек біз. Сау болыңыз. Шақырған үшін үлкен салам, сау ноғайлары. Сосы байрамды озғаруға Әділқал қалының яшаушылары икон қосымларын кіргізгендер. Ембіртілікте амаламады жоғары өлшемде озғарғанылар. Дін конкурсында кішкей балалар да, орта ясларындағылар да ембиясы иконлер де қатынастылар. Олар маданият үйдің сахнасында бір-бірлерін ауыстыра беріп, өз болымлықларын ашық көрсеттілер. Қайырлы ұғыр сәтке халық жиылған. Көтерізі халқым болады. Бүгін сондай сыйлығын ел сайын на мероприятие болады.
сөйтіп Аллах барлысын. Я Аллах, мында жиылған халық сау осын көтересі де, баласы да, қартлар да бар. Келікте де сөйті ойлап күліп, еткеннен Аллах етсін. Қатнасушылардың білім ұсталықларына тиісілі белгілерді сыйлы хафизлер, имам хатипларды берділі. Benim adım Celal. Bugün burada Kur'an-ı Kerim yarışmasında çok güzel okudular çocuklar. Allah razı olsun. Kur'an'ı öğrenmek lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin en hayırlınız Kur'an öğrenen ve o öğrendiği Kur'an'ı da başkasına öğreten. Hayrukum men taallemel Kur'an'ı ve allemehu diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onun için bugün Kur'an-ı Kerim yarışmasında çok güzel oldu. Ezan yarışması, güzel ezan okuyanlar var. Allah kabul etsin. Geçen sene de burada aynı yarışma oldu. Çok güzel geçti. Bu dünyanın her tarafında bu yarışmalar düzenlendi. Kur'an-ı Kerim yarışmaları, ezan yarışmaları her ülkede, her İslam ülkesinde düzenlenir. Ve burada da inşallah çok güzel oldu. Allah kabul etsin. Маданият үйдің артындағы аулақта кең шатырлар құрылған еділер. Оларда келген адамдарды дәмлі аслар мен тегін тамақландырдылар. Сол оқ жерде сау күннің бойында спорт түрлері бойынша ясауқ арасында қызықты сынасулар озғарылдылар. Ең кішкей балаларды батутлар қуандырдылар. Байрамның барысында бәрі де ұйылғандарды пеналық шоу қателі зауқландырды. Сол күн ақиқатлайына да байрамның қатысушыларының естерінде көп заманға дейін ярқын байрам болып сақланаяқ. Асан Найманов, Алек Малхожев, соң хабарлар. Қарашай Шәкеш Республикасында медицина тармағының құлықшыларын өрметлеуге бағысланған амаламалар бардырладылар. Озған имада Республикалық филармониясында Черкес қала поликлиникасының құлықшыларын өрметлеуге бағысланып, естелікті амалама өзді. Сол күн филармониядың сахнасында медицина тармағының құлықшыларына қаратылған көплеген алғыслаулар айтылдылар. Тармақтың бәленше құлықшыларын сый грамоталар мен емразылық хаттар мен сауғаладылар. Көп болмай Черкес қаласының Аслан Дауров атлы Маданият Эмсаният колледжінде студенттер өз дипломларын яқладылар. Яс дегенлердің қолларыма болдырылған құлықларына сол күн ұйылғандар жоғары белгіді берділер. Толысынша алдыда репортажда. Аслан Дауров атлы Маданият Эмсаният колледжінің декоративлік ялғама бөлігінің студенттерінің дипломларын яқлауға бағысланған амалама ол тек сөз адамдардың ем олардың ата-аналарының туыл Сауыла юрегі мен өнершілікті имсаниятты сүйушілердікі болады. Нашей кропотливой работы под руководством Анны Владимировны и преподавательского состава, дорогие родители, спасибо, что вы выбрали такой путь вместе с детьми. Ертеден алып түзілген игі әдетпен келісте сосы ярқын амалама музей-заповедниктің суреттер галереясында осады. Колледждің декоративлік ялғама бөлігінің жетекшісі Эмма Лапугова музейдің басшысына байрам өзгерісті өзгаруға амал бергені үшін, ата-аналарға өз балаларына оқуда ем яратушылықта етіп тұрған демеулері үшін разылығын білдірді. Амаламада колледждің студенткасы Янета Кузнецова келген қонақларды «В духе традиции» деген атпан Кавказ сувенирлерімен таныстырды. Я исследовала различные виды сувениров от древнеегипетских статуэток до современной керамики, от японских ваз до русских игрушек. Я изучала форму, орнамент, стилистику и как эти сувениры можно применить. Студентка Виктория Виловатаядың өз қолларыма болдырған құлықлары заманлар арасында байланыс деп аталатаған еді. Полгода вместе с учетом с эскизами, пока все одобрили, пока процесс росписи, да, примерно полгода кропотливой работы. Наши преподаватели замечательные, без них отделение не было бы такими прекрасными, поддерживали всегда нас, всегда верили в нас, все наши идеи, все одобривали. Міллет киімлері кейдірілген ярасық сувенир құршақларын колледждің студенткасы Дана Батагова әзірлеген еді. Моя работа называется «Мой Кавказ», тема «Горелев», «Охота сокола». Это я тем самым хотел показать, что раньше адыги использовали сокола во время охоты, чтобы их пускали на добычу, которую они хотят поймать. Вот, скажем. На данной моей работе показано, как сокол нападает на кроликов, а сзади стоит его хозяин на коне. Алегі заманғы ярасық язулар. Керамика, киіз, живопись, әм тағы да көп басқаларда колледждің студенттері өз болымықларын ашық сынайдылар.
әр қайсысының түрлі техникада әзірлеген құлығы сұқландырады. Такой замечательный выпуск, 21 человек, это много. При плане у нас вообще 12 было человек план. Мы набрали 30, а до конца дошли вот 21. Ну, за 4 года, ну, так приварились, так припекли, что отрываю от себя просто. Я горжусь вот каждым выпускником сегодня, это готовый мастер, что мы за 4 года научились столькому. Мы спокойно отпускаем их в жизнь, они будут себе зарабатывать, они будут нашу республику украшать. Если наша республика позаботится, чтобы они не уезжали отсюда, нужно создавать, конечно, промыслы. Сувенирные промыслы, чтобы наши выпускники там работали. Мы за 32 года уже выпустили больше 300 специалистов. А многие уезжают отсюда, потому что негде работать. Мы насытили все художественные школы, общеобразовательные школы, рекламные агентства. Но надо двигаться дальше. Поэтому мне хочется увидеть это будущее. Студентлердің диплом құлықлары суреттілер галереясында ілінгеннер әм олармын, республикамыздың яшаушылары бұ айдың ызына дейін таныспаға болайықлар. Асан Найманов, Алла Динаева, Муминат Ешерова, Меха Каракелян, соңы хабарлар. Озған имада Еркін Шақар поселогында Рекетлейтан аграрлы технологиялық колледжінде естеліклі амалама ұзды. Ол оқу елін етімісілі тауыскен яс адамлерге дипломларын беруге бағысланды. Толсынша, бізім алдыда репортажда. Республикамыздың Ноғай районының орталығында әрекетлейтаған аграрлы технологиялық колледжі көплеген еллардың бойында яс адамдарды түрлік кеспелері бойынша яшауға әзірлейді. Оқу отанының башысы Азамат Матакаевтың шалыс қырлығыман, мұнда оқыту ісіне айрым ес беріледі. Ем соның үшін бәрде оңайлы амалар түзілгендер. Бұндерде колледждің іргелерінен баленше түрлік кеспелі ұсталар шығадылар. Во все время реализации образовательных программ, воспитательных программ, вообще жизнедеятельности колледжа сегодня представлены люди, которые принимают самое активное участие, не формальное, а самое действенное активное участие. И, наверное, только поэтому, что нами вместе разработан и найден механизм такого эффективного сотрудничества, мы можем сегодня говорить о том, что перед нами сидят квалифицированные специалисты, имеющие не только какой-то объем навыков, знаний по данной выбранной профессии, но и те люди, за которых мы можем быть спокойны, что они достойно вольются в ряды специалистов нашей республики, в ряды достойных граждан республики и нашей великой страны России. Дипломларды беруге бағысланған амаламадың құлығында Қараша Шекеш Республикасының Ясеуқа министра Ибрагим Татаркулов, Ноғай районының Қысқаяқылар Советінің председателі Майок Баисова, Россия МЧС-нің Качер бойынша бас управлениясының бөлік басшысы ішкі службадың полковнигі Василий Дергаусов, Қараша Шекеш Республикасының баушылығының генералы директоры Сергей Пинчук қатынастылар әм выпускниклерге құтлау сөздерін айттылар. В первую очередь выражаю свою глубокую, искреннюю благодарность, Азамат Ибрагимович, вам за то, что, безусловно, аграрно-технологический колледж с точки зрения образовательного процесса, с точки зрения досуговой составляющей, культурной составляющей, морально-нравственной работы, является примером, образцом не только, как я уже ранее говорил, на уровне Карачаева-Черкесии, но и округа, и в Российской академии наук, и в федеральных министерствах про аграрно-технологический колледж знают, репутация исключительно положительная, находящаяся на самом высоком уровне. Это действительно дорогого стоит. Далее от вас и только от вас зависит, каких результатов вы достигнете, на каком уровне примените те знания, навыки и компетенции, которые вы обрели. Мне тағы да қанығысла оқу елі яс адамдар үшін қуанышты ендіріп соңына юқлады. Баленші еллардың бойында енлерінде бай сұлыбы болған колледжін оқытушылары Керу Кавказдың түрлі регионларынан келіп оқитаған яс адамдарын ақиқатлай берік білімлермен әжетсілегендер. Еміне оқуды бітіру ақында дипломларын алудың сол қуанышлы күні де келіп етті. Да, бекару оқытушылар, бекару знания береділер. Мен 4 жыл оқыдым. Профессия защита в чрезвычайных ситуациях. Адихабльде бекару
знания береді енді, опытты передавать етеділер. Икон сау бывает, баға сөйемін оқытушыларға. Олар прям от души маға берген знания. Йоғарда айтқанымыздай болып, сосы оқу отанында Керу Кавказының түрлі регионларынан түрлі мүлеттілердің елшілері білім аладылар. Солардың бірісі Шешен Республикасынан, Гудермес қаласынан Мовлит Хуриевті болады. Яслар әмқызлар сақнаға шығып естеліклі өз дипломларын алдылар. Яс әдем оқу отаны ақынды бұлай деп қабарлады. Сегодня уже у нас финиш. Я проучился уже в аграрном технологическом колледже 3 года. О чем не пожалел, конечно же, мой старший брат тут учился. Я выбрал профессию земельные имущественные отношения. Я в первую очередь хочу поблагодарить Азамата Ибрагимовича, директора нашего колледжа аграрно-технологического, а также всех преподавателей, наших наставников. Рад, что проучился именно с такими добрыми, душевными людьми. Они нас очень сильно поддерживали, наставляли на правильный, на истинный путь. Они многому нас научили. Хотел бы поблагодарить всех их. Енді болса, бүгінгі яс адамдар колледждің қаралысынан яшаудың кең жолларына шығаяқлар. Ем өзлерін сайлаған кеспілерінде сынаяқлар. Сол зат ақында колледждің оқытушысы Казимир Батчаевті беркітті. Тағы да бір оқу елдің соңы келатыр. Студентлер бұғын көрес дипломларын алып, лыпсной вечер болды. Бір ару организовать еттілер. Азамат Ибрагимович де бек көп күш салды сонаға. Қару коллектив жиып, ару адемлер тау специалистлерді, мастерлерді, түрлі-түрлі кеспілерді оқыттылар. О кеспілердің автомеханик деп, механики сельхозтехники, агрономы, земельные имущественные отношения, сондай кеспілерге үйреттілер. Тады биыл ветеринарияда факультетіміз ашылады. Азамат Ибрагимович шалсып пробил ветеринарияда факультет ашылады. Бек керек зат біздің республикаға. Бүгінгі уақытта ветеринарияден колледж жоқ бізде республикада. Балаларымыз оқиды, Ставрополь, Армавир, сөйтіп үйден кетіп оқиды. Сондай факультет ашылады ветеринария. Бек көп шалсат директорымыз, балаларымыз, өзіміздің балаларымыз, чтобы өзінің үйінде, өзінің жерінде дегендей болып оқып, сол жерде қолын сағандай шалсады. Амаламадың барысында республикамыздың өнершілері, өздерінің герлары мен MBU-лері мен өз көрісті шынтасы манда қуанышлы байрамға айландырдылар. Студенттердің ата-аналарының атынан Аграрлы технология колледжінің басшылығына ем оқытушыларына разылық сөздерін Айсе Матакаева айтты. Бүгінгі күнде Еркен Шахар аграрлы технологический колледжінде икон байрам. Бүгінгі күнде 4 группа құтылады бүгінгі колледжді. Соларды бек құтылайман. Ата-аналарын атынан айтайым. Көп балалар, көп аналар, аталар сүйінеді бүгінгі күнде балаларына. Мен де сол байрамға қосыламын. Бүгінгі күнде ең ару сөздерді соларға тілеймін. Колледждің басшысына Азамат Ибрагимовичке икон разылығымызды білдіргім келеді. 3 жылды балаларымызды атамыздай болып, қарап, иконлер болып, балаларымызға қолларына дипломларын сылатты бүгінгі күнде. Бек разылығымды бергім келеді оқытушыларға, аграрлы технологический колледждің ата-аналарға көтересіне саулық бүгінгі күнде жораймын. Балалар емес ауқа сөзсіз де қаралымыздың үкіметіміздің келектегісі болады. Бүгінде Еркін Шақар поселогының аграрлы технология колледжінде түрлік мүлеттілердің елшілері, түрлі кеспілердің ұсталары болмаға оқиыдылар. Ембуын сол күн келіп етті. Міне тағы табыр оқу елі соңына еқылады. Ембуын сосы колледждің іргелерінен яшаудың кенге оларына түрлі кеспілердің ұсталары болайық, көплігін яс адамдар шықтылар. Олар өз қолларына дипломларын алдылар. Асан Найманов, Меха Каракелян, соңы хабарлар.
Астархан областының мұсылманларының региондық дін управлениесінің имам хатибы Шамигулла Хазрат Идрисов мүлдеттер арай қасуларды беркітуге ем областия шаушылар арасында достықты сақлауға қаратылған үлесі үшін Астархан областының губернаторының разылық хатымын сауғалаңған. Алдыда сізді күнәлі қында білдірулер сақлайдар. Амен сізбен. Тағы да бір ема аманласамын. Яқшылық пан қалыңыз. Ерма дөртінші тамбызды Қарашай Шекеш Республикада яймаш уақылық күн. Черкес қаласында кеше ауада 18 градус, күндіз ауада 34 градусқа дейін ісі. Ноғай районында күн аралас, ямғыр шықлайық. Еркін шақар поселогында кеше ауада 12 градус, күндіз ауада 25 градусқа дейін ісі.